Бірінші шілдеден бастап еңбегету қабілетінен және асыраушысынан айрылуына байланысты берілетін әлеуметтік төлемдер 4,5%-ға ұлғайтылады. 14,5%-ға ұлғайтылады. Яғни үкімет басшысы Әлихан Смайылов мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры арқылы өтелетін көмекті көбейтуге қатысты қаулыға қол қойып отыр. Демек, енді еңбекке жарамсыздық үшін берілетін жәрдемақы мөлшері 34888 теңгеден 39946 теңгеге дейін өседі. Ал егер бір отбасындағы екі кісі бірдей жұмысқа қабілетсіз болса, 69209 теңге төленеді. Жәрдемақы көлемі дәл осы реттілікпен көтеріле береді. Ресми дерек бойынша, қазір елімізде еңбек ету қабілетінен айрылуына байланысты әлеуметтік көмек алатын 92 мыңға жоқ адам бар. Екі бірдей асыраушысынан айырылған балалар үшін жәрдемақы көлемі 47869 теңгеден 54810 теңгеге ұлғаяды. Ал өзге де жұмысқа жарамсыз азаматтар үшін төлем көлемі 25082 теңгені құрайды. Қазір Қазақстанда асыраушысынан айырылуына байланысты жәрдемақы алып отырған 61 мыңнан астам отбасы тіркелген екен.